Әсел Жұмашқызы, жаңа қызметіңіз құтты болсын, депутаттық мандатыңыз. Енді осы мәслихат депутат болуыңызға не себеп болды? Ең бастысы рахмет. Енді адам баласының өзінің бір өмірге деген бір ұстанымы болады, өзінің бір миссиясы болады. Осы менің осы өмірдегі миссиям ол халыққа қызмет ету екен. Осы мен миссиямды білген кезде неге осы жолды таңдамасқа деп өзім шештім, ойладым. Және де енді мен осы білім саласында, мәдениет саласында өзім басшылық қызметін атқарып келгендіктен әрдайым бір кездерде ой туады. Дұрыс па осы ісім, басшылық қызметім дұрыс па, әлде мүмкін жай педагог болуым керек пе екен деген сұрақтар мені әрдайым мазалайтын болған. Сондықтан мен өзімнің миссиямды білген кезде мен өзімнің дұрыс жолда екенімді білдім. Және де осы депутат болып ол енді әрине әлеуметтік бағыттағы жұмыс қой. Сондықтан қазіргі таңда менің өзімнің еліме деген, ауданға деген, халыққа деген, аналарға деген және де осы мәдениет саласына деген бір үлесім тесе деп ойлаймын. Сіздің атқаратын қызметіңіз қай бағытта болмақ? Енді менің атқаратын бағытым әлеуметтік бағыт. Сіз білесіз, мен балалар саз мектебінің директорымын. Біріншіден балалармен жұмыс жасаймын. Және де осы балаларды тәрбиеге, әртүрлі аспаптарға баулуды бірінші көздейміз. Сондықтан тек қана осы балаларды қамтымай, біздің халықты да әлеуметтік жағынан әртүрлі конкурстар, әртүрлі жаңағы мерекелер, іс-шаралар осы біздің ауданымыздағы мәдениетімізді көтеру деген ойым бар. Және де осы бағытта жұмыстанамын. Енді мен өзімнің бағдарламамды айтып кеткен болатынмын. Осы елбасымыздың беріп жатқан тапсырмалары, бағдарламалары көп. Енді солардың ішінде рухани бағдарламасы аясында біздің мектебіміз көп жұмыстар атқарған болатын. Соның ішінде біздер жетіген аспабын ашқан болатынбыз. Енді мен осы салада, яғни қазақтың халық көне аспаптарын мектебімізге ашып ендірсем деймін. Ол енді менің бағдарламамның ішінде бар. Және де осы балаларды көне аспаптарға, қазақ халқының көне аспаптарын, яғни қыл қобыз, шертер, жетіген аспабын енді 2018-де кіргізген болатынбыз. Енді қазіргі таңда осындай жоспарларымыз бар. Енді біздің шығарылымызда негізінен осы мәслихат депутаттарын халықпен етене таныстыру керек. Сондықтан өзіңіздің туу өскен жеріңізге, алғашқы еңбек жолыңызды бастаған қызметіңізге соған тоқталып өтсеңіз. Менің туған жерім Шыңғырлау ауданы, Шыңғырлау ауылы. Шыңғырлау ауылында 1986 жылы дүниеге келген. Мектеп табалдырығын Шыңғырлау мектебінде, жалпы орта білім беретін мектебінде 9 сынып оқып аяқтаған. Кейін Орал музыка колледжіне оқуға түстім. 4 жыл сонда мектеп қабырғасында озат бітіріп, 9 класын. Одан кейін колледжді де озат оқып бітірдім Қобыз класынан. Енді менің ұстазым Қалия Шамшиевна Мұзаппарова деген кісі болған. Ол кісі қазір өмірден озып кетті. Осы мына биылғы жылдың оңай жыл болмағандықтан осы пандемия кезінде қайтқан болатын. Және де содан кейін 2006 жылы мен аяқтаған болатынмын колледжді. Сосын әрине арман қуып ешқайда мен оқу орнына, жоғары оқу орнына бармай тұрмысқа шықтым 2005 жылы. 2006 жылы сол Шыңғырлау ауылына қайтадан оралып балалар саз мектебіне жұмысқа тұрдым. Сол жерде 6 жыл жұмыс жасадым. Көптеген лауреаттар дайындадым. 2012 жылы отбасыма байланысты мына Ақсай қаласына келген болатынбыз. Қазіргі таңда енді 2012-ден бері осы Ақсай қаласында тұрып жатырық. Ақсай қаласына осы саз мектебіне ең алғаш келгенімде тәрбие жұмысымен айналыстым. 3 жыл тәрбие жұмысының меңгерушісі, кейін оқу ісінің меңгерушісі болдым. Содан кейін мына 2015-тен бастап балалар саз мектебінің директоры қызметін атқарып келем.
Енді әрине, әр жұмыс, әр саты маған бір белгілі бір тәжірибе болды. Тәрбие саласында да, оқу саласында да, одан қазір басшылық саласында да. Қазіргі енді жұмысым әрине бұл үшін, бұл жұмыс, депутаттық жұмыс, мен үшін жаңа жұмыс. Бұның да бір өзінің қиыншылықтары мен жақсылықтары да бар деп ойлаймын. Бұл енді мен үшін тәжірибе. Жақсы, енді өзіңіз осы басшылық жасап отқан балалар саз мектебінің жұмысына тоқталып өтсеңіз, өйткені бұл балалар саз мектебі балаларға кәсіби тұрғыда білім беретін бірден бір мектеп. Осы алдағы жоспарлары, педагогикалық құрамға тоқталып өтсеңіз. Енді біздің мектебіміз ең облысымызда алғаш бірінші ашылған мектептердің бірі болып саналады. 1962 жылы ашылды. Ең алғашқы директоры Бондар Анатолий Григорьевич, осы қазіргі таңда Ақсай қаласының құрметті азаматы, сол кісі болған. Ол кісі енді 50 жыл тұрғысында осы мектепте басшылық жасаған. Ең алғаш Бөрлі селосында ашылған болатын. Содан кейін осы Ақсай қаласында ашылып, қазіргі таңда енді 402 бала бізде білім алуда. Енді біздерде 11 бағыт бойынша, аспап бойынша балалар білім алады. Олар енді ең бірінші домбыра, қазақтың қасиетті қара домбырасы, қобыз аспабы. Одан қалай берді біз жетіген класына аштық. Дәстүрлі ән салу класы бар енді. Осы қазақ халық аспаптары бөлімі бойынша, орыс халық аспаптары бөлімі бойынша бізде баян, гитара, аккордеон аспаптары бойынша біз тәлім береміз. Енді фортепиано бөлімі бойынша, енді фортепиано, скрипка, флейт аспаптары бар бізде. Және де хор бөлімі бар. Енді мектебімізде әртүрлі, ең бастысы біз мына музыкалық коллективный музицирование дейді, ұжымдық саздандыруға көп көңіл бөлеміз. Яғни осы мектептің ішінде ұжымдық коллективтар. Енді педагогикалық құрамға тоқтап кетсек, енді мен айтқандай, біздің мектебіміздің 50 жылдан асқан тарихы бар. Яғни іс тәжірибесі мол, ұстаздарымыз, еңбек өтілі үлкен, тәжірибелі ұстаздарымыз өте көп. Соның ішінде айта кетсем, 18 жоғары санатты ұстаз және 8 бірінші санатты ұстаз жұмыс істейді. Енді қазіргі елбасымыздың жаңағы білім саласына деген көңіл бөліп, 25% жыл сайын өсіп жатыр қазіргі таңда. Және де қосымша санатты қорғау бізге де бұйырды. Яғни мектеп оқытушылары да сияқты, біздерде биылдан бастап тест тапсырып, және де жалақымызды көтеріп жатырық. Соның ішінде бізде бір зерттеуші, бір сарапшы бар. Қазір қоғамда ана мен баланың құқығы туралы, бала тәрбиесі туралы көп көтеріліп жатыр. Осы тұста өзіңіз педагог ретінде, ана ретінде бала тәрбиесімен қалай айналысқан дұрыс, балаға қай бағытта тәрбие берген дұрыс, соған тоқталып өтсеңіз. Енді бұл үлкен мәселе ғой, ана мен бала тәрбиесі. Мен ойлаймын, ең басты тәрбие отбасынан басталады деп. Бала ұядан не көреді, ұшқанда соны көреді. Әрине, ең бастысы баланы емес, өзіміз тәрбиелеу керекпіз. Өзіміз дұрыс болсақ, өзіміз дұрыс жолда жүрсек, бала көргенін жасайды. Әрине, әрдайым отбасыда адалдық туралы әңгімелер болу керек деп ойлаймын. Қайырымдылық деген әңгімелер, мейірімділік деген әңгімелерге көп тоқталу керек деп ойлаймын. Адам, бала адамгершілігі мол болып, рухани бай болып өсуі қажет ең бірінші. Ол әрине отбасыдан басталады. Қалай біз мектепте де әрине тәрбие беріп жатамыз, бірақ ең бірінші бастау ол отбасыдан басталады. Енді осы тұста көптеген қызметте жүрген аналармен кездесе алсаңыз, қолымыз тимей жатады, мына жақта жұмыс, мына жақта отбасына үлгермейміз деп жатады. Өзіңіз қалай үлгеріп жатсыз? Әрине, өте қиын сұрақ. Негізі әрдайым, әр уақытта да өзіміздің баламызды қоя тұр деп тыс қалдырап жатамыз. Бірақ мен осы нәрсенің мағынасын түсінген болатынмын. Ең бастысы балаға көңіл бөлу керек. Жұмыс, бірақ баланың көңілін аулау, ол енді ананың борышы деп ойлаймын. Себебі ертең өскенде сол тұстарды бетіне басып, көңілін бөлмедің, я болмаса
қарамадың деген сықылды әңгімелер болмасын деп, үшін деп мен әрдайым жұмыс уақытында жұмысты үлгеруімді, өзімде жаңа тайм-менеджмент дейді ол, барлығын жоспарлап, жұмыс бағытындағы жұмыстарымды жұмыс уақытында істеуге және үй уақытында үйде балалармен болуға тырысамын әрине. Барлығына үлгеруге болады дейсіз. Барлығына үлгеруге болады, оның барлығы әйел адам ең бірінші барлығын жоспарласа, барлығына үлгеруге болады. Сұхбатыңызға рахмет. Енді бағдарламаның соңында бір сұрақ қойғымыз келеді. Енді бақыт деген ұғым бар, бірақ бақыт деген ұғымды әркім әртүрлі түсінеді және әр жерден іздейді. Сіздің ұғымыңызда бақыт деген не? Бақыт адамдар әрдайым бақытты іздейді. Бақыттың қайда екенін білмейді. Бақыт ол біздің жүрегімізде. Ең бірінші адамға мейірім сыйлау білу. Соның өзі бір бақыт. Сізбен сөйлескенің өзі бір бақыт. Әрдайым айналамызға, әрдайым тек шапағат нұрын мейірімімізді төгіп жүрсек, соның өзі бір бақыт деп ойлаймын. Жақсы, көп рахмет, жұмысыңызға табыс тілейміз. Тек қана шығармашылық жетістікке жете беріңіз. Рахмет.